Қайырлы күн, Дәмді Асхана каналының көрермендері. Менің каналымдағы түрлі рецепттердің барлығы дәл осы менің ас бөлмемде дайындалатын болады. Бүгін сіздермен өте дәмді әрі оңай торттың рецептімен бөлісетін боламын. Олай болса, кеттік, бірге тамашалаймыз. Ыдысымызға бір жұмыртқамызды және бөлме температурасында тұрған 200 грамм айранымызды және ас содамызды салып, жақсылап біркелкі араластырамыз. Қосатын айранымызды және жұмыртқамызды алдын ала бөлме температурасына қойып қоямыз, өте мұздай болмауы қажет. Міне осылай жақсылап араластырғаннан кейін біздің айранымыз осындай көпіршіктеніп, өте қатты көпсейтін болады. Осылай жақсылап араластырғаннан кейін оның үстіне қантымызды саламыз. Қантымызды да жақсылап араластыруымыз. Бұл жерде біздің қантымыз толықтай еруі қажет. Енді оның үстіне алдын ала ерітілген сары майымызды құямыз және оның үстіне қамыр қопсытқышымызды салып, жақсылап барлық қоспаларымызды араластырып, алдын ала електен өткізілген ұнымызды осылай бөліктерге бөле отырып салып, өте жұмсақ, қолға жабысатын қамырымызды илеп алатын боламыз. Міне сонымен біздің қамырымыз дайын болды. Қамырымыз өте жұмсақ болады. Ыдысымызға салып, 10-15 минутқа тындырып қойып қоятын боламыз. Осы уақыт аралығына арасына жағатын кремін дайындайтын боламыз. Енді кремді қалауларыңызша өздеріңіз қалай жасай аласыздар, солай жасасаңыздар болады. Мен енді өте оңай түрі қоюланған сүтпенен сары майды осылай араластырып жасап алдым. Алдын ала енді қамырымыз біраз тынғанша осылай кремімізді жасап дайындап алатын боламыз. Кремімізді дайындап алғаннан кейін енді қамырымызды жаюға кірісеміз. Алдын ала осылай ұнымызды сеуіп аламыз, себебі біздің қамырымыз қолымызға жабысуы мүмкін. Жақсылап қамырымызды осылай ұзын формаға келтіріп алып, біркелкі етіп 9 немесе 10 бөлікке бөліп алатын боламыз. Бөліп алған қамырларымызды осындай шар пішінді дөңгелек пішінге келтіріп алып, енді қамырымызды жаятын боламыз. Қамырымызды өте жұқа етіп, дөңгелек етіп жайып шығамыз. Осы уақытта біз пешімізді қыздырып қоямыз. 180 градуста 10-15 минутта қамырларымызды пісіріп алатын боламыз.
Міне біздің қошықтарымыз да пісіп шықты. Көріп тұрғандарыңыздай өте жұмсақ әрі әдемі болып пісіп шығады. Барлық қамырларымызды дәл осылай пісіріп шығамыз. Пісіріп болғаннан кейін арнайы форманың көмегімен осылай дөңгелек етіп бірдей пішінге келтіріп, осылай шет-шетін кесіп алатын боламыз. Міне осылай барлық қожыларымды бірдей формаға келтіріп кесіп алдым. Енді шетіндегі қалған бөліктерін осындай блендердің көмегімен жақсылап оны майдалап алатын боламыз. Міне енді қожықтарымызды жинайтын боламыз. Осы форманың ішіне бірінші қожығымызды салып, оның арасында кремімізді жағып, барлық қожықтарымызды кезегімен осылай формаға жинап шығатын боламыз. Міне осылай барлығын жинап болғаннан кейін екі шетін ажыратып, міне осылай формамызды шығарып аламыз. Енді қалған кремімізбен түгелдей торттарымыздың шет-шетінің барлығына барлық кремдерімізді толық жағып шығатын боламыз. Кремімізді толық жағып болғаннан кейін жаңағы блендерден езіп алған қошықтарымызды осылай жан-жағының барлығына түгел жауып шығатын боламыз. Енді тортты әсемдеу өздеріңіздің еріктеріңізде әртүрлі етіп әсемдесеңіздер болады. Міне сонымен біздің тортымыз дайын болып қалды. Енді ортаңғы тұсына шоколадты үкіштің майда жағынан өткізіп, бетіне сеуіп шықтым. Міне сонымен тортымыздың бетін өздеріңіз қалауларыңызша әртүрлі етіп сәндесеңіздер болады. Міне осымен біздің бүгінгі өте оңай әрі дәмді болып пісетін тортымыз дайын болды. Қазір біргелікте кесіп дәмін көретін боламыз. Дәмі өте керемет болып шығады. Сіздер де дәл осы рецептпен жасап көріңіздер. Және менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, міндетті түрде каналға тіркеліп, өз пікірлеріңізді қалдырып кетіңіздер. Және достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Баршаңызға ас болсын. Сіздермен бірге болған Дәмді Асхана каналы.